Альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті бауырлар. Енді мынау халықтың арасында да сұрақтар кетіп жатыр екен ғой. Ассаламу алейкум деп амандасу арабтың амандасуы емес. Біліп алыңыздар. Ассаламу алейкум бұл мұсылманның амандасуы, өйткені оны ақ пайғамбарымыз ғана үйреткен. Ал арабша амандасу, егер арабистеріңіз болса білесіздер, ол сабах аль-хайр, сабах ан-нур деген сияқты амандасулар, ол арабтікі болады. Біз арабша амандаспаймыз. Сондықтан ассаламу алейкум деу ол араб құлдыққа жатпайды. Оны сәлем алейкум деп мазақтаудың қажеті жоқ. Ол біздің қазақтың небір хандары да, батырлары да айтқан сөздері. Сондықтан кейбір сұрақтарды кейбір бауырларымыз дұрыс жеткізе алмай жатыр. Соны айтып қойып жатқаным, ол ешқандай да бір бұл қате пікірлер, жай бір андай эмоцияға беріліп кеткендегі сөздер ғана шығар. Құрметті жақсылар, жалпы енді сөз басын сұрақ жауаптан бұрын бір-екі нүкте қозғап кеткім келеді, құрметті бауырлар. Мынау біздің заманның өзгерісін былай сырттан, жан-жақтан келіп атқан нүктелерді өздеріңіз байқап жатқан шығарсыздар, егер көңіл бөліп қызықсаңыздар. Айтпағым, қазіргі осы психологтардың ішінде мысалы кейбір сұрақ жауаптарды беріп атқан кезінде отбасы мәселесінде, тұлғалық мәселеде біздің қазаққа келмейтін, біздің қазақи болмысымызға мүлде кереғар, біздің дінімізге кереғар, андай қарапайым тілде айтқанда пәтуаларды беріп атқан психологтарды кездестіріп қаламыз. Күйеуің ұнамай қала ма, ажырап кет. Ақша таппай қала ма, ажырап кете сал. Сен ақың бермей жатыр ма, ажырап кете сал. Отбасының андай неке деген қасиетті ұғым жойылады. Отбасы деген қасиетті ұғым жойылады. Осылай кетсе. Яғни ажырауды соншалықты оңай дәрежеге жеткізгендігінен, яғни ажырай бер. Ұнамай қалама, ажырай бер. Үйтпей қалама, ажырай сал. Бүйтпей қалама, сен сүйреме дейді. Сен алға қарай өзгеріп кеттің ба дейді. Екінші жолдасыңды тартсаң ол өзгермей жатыр ма дейді. Ол өзгергісі келмейді, таста дейді. Жолың болатын адаммен ары қарай кетіп қал дейді. Осылай кетіп жатты. Яғни андай түрлі сөздермен мышление, сен ойлау қабілетің сені өзгеріп кетті, анан ойлау қабілеті қалып кеткен. Сонда осындай дәрежеге жетті. Адам адамды өзгертпейді деген ұран қойды. Бірақ білесіздер ғой, адам адамды өзгертпейді, иә, бірақ адам адамға әсер етеді. Әсер етеді ғой. Атана балаға, бала атанаға, қоршаған ортаңыз сізге әсер етеді ғой. Сол үшін халықты айтады. Сенің қандай екенін мен білем дейді. Сен достарыңды айтсаң, мен сенің қандай екеніңді айтам дейді. Адамның әсері болмаса, сен достарыңның саған әсерін осы жерден ақ көрініп тұр, бір ауыз сөзбен ақ. Яғни адамның адамға әсері болады, өзгереді адам. Абай атамыз сол үшін айтады ғой, өзгермеймін деген адамның тілін кесер едім дейді. Сол үшін айтпағым, осындай ұрандардың себептерінен, яғни тек қана өзіңді ойла. Мысалы кейбіреулер шықты, андай не дейді, сен бейшара болып, ененің айтқанын істеп, бейшара бүйтіп жүре берме, айтқаныз, иә, оның айтқан сөзіне бір шетінде ғана шындық бар да, адам өзінің шекарасын қоя алмауында. Яғни адам өзінің өмірлік, сіздің адамилық шекараңызды қоюыңыз керексіз. Сен құл емессің ғой бір жерге барған. Бірақ құл болмасаң да, әркімнің өзінің орны бар. Үлкен кішіні сыйлау, үлкеннің батасын алу. Бұның барлығы біздің халықтың дәстүрі. Бұның артында не деген ғасырлық мектептер жатыр. Не деген құнды бізге құндылықтар жатыр. Бірақ осы құндылықтар егер дәл осылай кетсе, бұзылады. Көп осы адамдар сол үшін айтады. Сен күйеуіңнің нәскиін жума, не түсіп қалады, бір нәрсең түсіп қалады дейді ғой, әйтеуір. Өзіңе деген сенімің түсіп қалады дей ма? Әйтеуір, самат сенкің түсіп қалады дейді. Түсіп қалса көтеріп қойсай, байлап қой. Жаңағыдегі төбеңе байлап ал. Ол түсіп қала беретін нәрсе болса, ол нәски жуғанға мысалы ше. Соны
қанша аналарымыз жуып келді ғой сол нәрсені. Мысалы әңгіме ондай емес. Сол нәски жуудағы немесе сол жерде үйдегі қызметтегі сенің ойыңды өзгерту керек. Міне сонда сен өзгересің. Әңгіме сонда. Яғни сен күйеуіңді құрметте, бірақ соны құрметтеудің барысында өзіңнің де құрметіңді ұмытпа деу керек. Мысалы сен де адам баласың, құл емессің. Өзің шекараң. Яғни мен мынаны қалаймын, мынаны қаламаймын деп пікір айту. Бірақ ол пікірді біз бала кезден өсіреміз. Ал ол үлкейіп алғаннан кейін шекара қоюдың ережесі бар. Ол үлкен дүние. Мен оны қазір сіздерге айтсам, осы жерде отырысымыз бітеді омен. Бірақ мен айтпағым, бір нәрсе бар. Құрметті жақсылар, біз бала тәрбиесінден, ана болғасын, отбасы қозғады. Осы бала тәрбиесіндегі нүктені бір тағы қосып айтатыным, балаңызға өзінің сөзін еркін сөйлетуді үйретіңіз. Қызыңызға да, балаңызға да. Сонда ол шекарасын қоя алады. Ішіндегісін айта алып өсіріңіз. Яғни андай, қойшы сен сөйлей бермей емес. Бала ол өзі бәрін андай бәлдіру баттақ сөйтіп үйренеді ол өзі. Сіздің ішіңізді пыстырады, миыңызды ашып жіберетін сөздерді айтады. Не істейсіз? Сөзін қысқартуды үйреніңіз. Яғни аузын жабуды емес, сөзін қысқартуды үйреніңіз. Яғни балаға сабақ берін, кәдімгідей үйретіңіз. Сен қазір мына осындай сөзіңнің бәрін, мысалы мектепте не болды десе, мен ана балаға барып ем, ол үйтті, сол сөйтті, сосын былай бүйтті, бір кішкентай уақиғаны мынандай қылып айтып береді да, мысалы. Соны сіз қысқартуды үйретіңіз. Сен мынандай қылдың, мынандай қылдың. Көрдің ба? Бүйтіп қысқарт. Келесі жол тағы айт. Бірнеше рет түзетулерден кейін, сөйтуден кейін балаңыз сізге қысқа өзінің ішіндегісін бірақ тайсалмай айтуды үйренеді. Яғни айтсын ол. Халықта сөз бар. Айтпаса, не дейтін еді? Сөздің атасы өледі деген сөз бар. Айтпасаң, сөздің атасы өледі дейді. Бұл деген сөз егер бала, әсіресе ер бала, қыз бала да сондай, келін болатын, қыз бала да ертең келін болады. Өзінің ішіндегі сөзін сөйлей алмаса, сөзін жеткізе алмаса, сіз ата-ана ретінде балаға дұрыс сөйлеуді үйрету керексіз. Ойыңды айт, қысқа айт. Нақтысын айт, не керегін айт. Қалай қысқартуды көрсетіңіз, яғни айт деп аузын жауып тастап, болмаса айтпасаң аузын жауып отыр емес. Яғни ол сөйлейді, сен сөйлей алмайды екенсің, сөйлейді, сен сөйлей алмайды екенсің дегеннен кейін сөйлемей-ақ қояйын болады. Ондайға бармасын. Яғни сөйлей алмай жатыр ма, бірақ бітірсін әңгімесін, бітіріп болғасын жәрдем беріңіз. Кән сен былай осыны әңгіме айттың ғой, осыны сен былай қысқарт. Көрдің ба? Айт берші деңіз, болмаса сұра қайттан. Кән осындай қысқартып айтып берші. Былай, бәрі. Тағы да айтып берші. Осының өзін бірнеше рет айтасыз. Ертеңіне тағы мектептегі бір уақиғасын айтар, немесе анау ауладағы бір баламен төбелесіп қалғанын айтар. Мейлі, тыңдап алыңыз да тағы қысқартыңыз. Қысқарт, былай. Негізі құрметті жақсылар, әйел кісі негізі сөзге жақын халық қой. Алла тағала сіздерді сол сөйлеуге, сөз тыңдауға жаратқан ше. Негізі. Сол үшін анау балалардың арасында жаңалдегі сіздер шашамайсыздар да оны сөз тыңдауға. Ол еркек ол. Жұмыс істеуге жаралған да, анау сырттың адамы ғой ол. Ол еркек сөйлей берсе ше, ол қиын адам ше ол негіз. Еркек істеу керек. Әйел сөйлеу керек. Сол үшін айтатыным, ана мектеп балаға. Осылай ұлдарыңызды, қыздарыңызды еркін сөйлеу деген үлкен қасиет. Өмірінің бәрінде керек болды. Сіз еркін сөйлетіп үйретсеңіз бар ма, ұл қызыңызға, немереңізге тіпті ше, мысалы, еркін сөйлеуді үйреттіңіз ба, ойлаңыз. Уже 50% өмірін ашып қойдыңыз оны. Ол кім болса да, дәрігер бола ма, ұшқыш бола ма, басқа бола ма, кім болады, тіл оған керек. Ертең базарда сауда қылса да, ойындағысын айта алады. Яғни ол күнін көріп кететін дәреженің бір 50%-ын беріп қойдыңыз, болды. Енді, жалпы отбасы туралы бір нүкте. Құрметті ханымдар. Үйді, жалпы бір адамның шаңырағын, еркек сол үйдің шатыры деп суреттесек, әйел сол үйдің қабырғасы. Қабырға болмаса шатырдың керегі жоқ. Бірақ шатыр болмаса қабырғаның да керегі жоқ.
бірінсіз бірі болмайтын дүние осылай. Неке ол қасиетті ұғым. О, бабаларымыздан сақталған. Сол үшін жаңалдегі неке ұғымы бізде қатты қаралатын содан. Құда болу, мысалы айтады, қазақ осы құда бол деп қинайтын, құдаларын құдайындай сыйлайтын. Неге айтылды бұл сөз? Құда 1000 жылдық деген сөзі. Бұның бәрі некеден. Неке деген қасиетті ұғым, екі елді біріктіреді. Сол некеден туған балалар кәдімгі сол елдің фамилиясын көтеріп жүретін, бетін ашық жүретін азамат болады. Неке деген бұл үлкен қасиетті ұғым. Ол отбасын құруға да, ошақ қасын реттеуге де, ерлі зайыптың арасындағы бір-бірінің құқығын да тәртібін де беретін осы неке. Хақысын да беретін. Сондықтан неке ұғымын жойушы болған кейбір факторлер біздің қазақтың даласына кірді. Осылардан сіздерді ескерткім келеді. Сенің жүріп атқан жолыңда саған ілеспейтін адам болса тастап кете бер деген ереже бізге арналмаған. Ол жұмыста болады. Жұмыста, мысалы, жұмыста саған ол жұмыс ұнамай ма, тастап кет. Проблем жоқ. Сен ешкім зорлап о жерге отырғызып қойған жоқ. Бірақ отбасында тастап кет деген сөз оңайлықпен айтылатын нәрсе емес. Ол айтылмау керек, өте аз айтылады. Себебі адамға әсер ететін тек қана сіз емессіз. Бірінші әуелі Алла әсер етеді. Сосын дұғаңыздан тоқтамаңыз. Екінші нәрсе, ол сіз бәрібір жолдасыз, сіздің айтқан сөзіңіз, істеген ісіңіз бәрібір әсер етеді. Сен қандайсың, сенің жолдасың да сондай болуы мүмкін. Оның сондайлығына сенің де әсерің бар. Үшіншіден, қоғамның, достарының әсері бар. О достарын құртуға сіз күшіңіз жетеді. Ешқандай да уайымдамаңыз, әйел кісінің. Ана досың маған ұнамайды екен деп айта берсеңіз, өзінен өзі тастап кетеді. Ары келсе неше түрлі манипуляция бар, оны айтпай-ақ қойшы, бірақ айтып атқаным ғой енді. Жалпы айтатыным, қоршаған орта әсер етеді. Мысалы, сіз әсер ете алмасаңыз, намазхан жанұямен араласайықшы деңіз. Или мынандай анау пәленше деген жазушы кісі бар екен, сол кісінің үйіне қонаққа барайықшы. Балдарымыз, өздеріміз соған, сен соған бір іні боп алсайшы деп мысалы да. Бір шапан кигізейік сол жазушыға. Сен бір інісі боп ал. Мен соның бір келіні боп алайын, қызмет қылайық. Зато балдарымыз көріп өседі. Не жамандығы бар, яғни сондай елге елеулі, халыққа қалаулы жақсылар бар, ақын, жазушы, шешен кісілер бар. Неге соларға жақындамасқа жанұя ретінде? Неге солармен жанұя болып араласайықшы деп түрткілемеске отбасыңызды, мысалы да? Жүр барайықшы, үйтейікші, бүйтейікші деп мысалы. Мен бір шеттерін айтадым. Сол үшін қоршаған орта өзгертеді сіздерді дамытуға. Ал енді мысал айтайықшы. Осы сөзбенен бітіп өте маңызды тағы бір нүктеге өтем. Мынандай бір қызық нүкте бар. Бір осындай әйелдердің қисық психологиясын уағыздап жүрген бір кісі менен бір жолығып қалып айтып жатыр да. Қызық дейді. Сұрақ дейді да ана кісіге. Сен дейді мысалы қанша ақша табасың? Айына $50 мың тауып атсың дейік. Айлығында $50 мың өсті, көтерілді. Жақсы ма? Жақсы дейді. Күйеуің әлі сол шахтада жұмыс істейді. 500 мың теңгеге. Ал енді одан көтерілмейді. Ол қара қазақ, жоғары білімі жоқ. Андай бери больше, кидай дальше. Тұрсы енді күшті әшейін күрекпен көп аласың да ұзаққа лақтырасын, содан ақша табасын. Болды. Не істейсің дейді ғой. Сөйтеді, енді ол ақша мені бағу керек, мені үйту керек, мені бүйту керек. Өйткені өзіңнің табысың өскен сайын аппетитің өседі, дұрыс па? Ол аппетитің 500 мыңға сен базарға шейін бір шай ішіп қоясың оған. Сонан кейін сен іш киіміңді әперемейтін болса ол. Нәс киіміңді әперемейтін болса, сен нәс киім 600 мың теңге тұрады. Ол 500 мың айлық табады. Мысалы айтайық.
Оны не қыласың ондай адамды? Оны тастап кету керек деп жатыр. Енді айтады. Қызық дейді да. Сен түк табыс таппасаң, үйде отсаң, күйеуің сені бағады, бірақ тастап кетпейді. Сен түк таппай жатсың деп. А бірақ күйеуің үйде отырып түк таппаса, сен оны тастап кетесің. Әділеттік па дейді. Бұл өмір ондай емес қой негізі. Дұрыс емес қой осындай ереже. Сондықтан мынандай нәрсе бар. Не бір бай кісілер болған. Өзінің күйеуінен артық табатындар да болды. Бірақ олар оныменен бәрін бітірген жоқ. Солардың бір мысалы мен Мұхаммед пен Хадишаны айтам. Хадиша анамыз өте бай кісі болған, миллионер болған негізі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям миллионер болмаған. Бірақ бірде-бір сөз жоқ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға міндет қылған. Енді бір ой шығады, бір ой пікір. 40-тағы әйел 25-тегі балаға күйеуге тию қалай қабылданады деп ойлайсыз? Былай ойласаң, манипуляция деп ойлайсыз ғой, ана жас баланың басын айналдырып алды да, бүйтіп жүреді. Бірден сонда жаман ой келеді ғой. Оны бүйтіп алды, оны айдағанына жүреді. Ал бірақ қарасаңыз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды төбесіне қойды сол адам. Хадиша анамыз. Баласын бәрін туып берді. 6 баласын бәрін сол кісі туған. Бүкіл сырласы еді. Пайғамбарымыз пайғамбарлық жеткен кезінде бүкіл ақшасын діннің жолында деп құрбан қылып жіберді Хадиша. Барлық ақшасын. Сенімен бірге аш болсам да, тоқ болсам да мен ризамын деді. Соның жолында өлді де. Пайғамбарымыз оны жақсы көргені сонша, оның достарын, кемпірлерді, енді ойлаңыз, 15 жас үлкен кісілер ғой. Өзі 60-ға келгенде енді ана 15 жас үлкен адам кемпір болмай ма? 75-80-де болады. Көріп қалса, үстіндегі шапанын жерге төсеп, ана кісіні отырғызып, сыйлап, сөйлесіп жібереді екен. Қандай сыйлады? Тіпті соны өліп қалса да айта бергеннен Айша анамыз қызғанып, сол өліп сүйегі шіріп кеткен адамды да қозғай бердіңіз ба деді. О кісінікі де дұрыс қой, қызғаныш. Деп еді, пайғамбарымыз әшейінде бір-бірін қызғанып атқан әйелдеріне үндемей қоя салатын, ренжіп қалды дейді. Сосын Айша анамыз көрді ғой ана кісінің сөйлемей қойған. Мына жағынан кеп еркелейді, мына жағынан кеп еркелейді, жоқ, сөйлемей қойған. Содан кейін қайтсем мен бұны түзетем дейді ғой, өзі сұрақ қояды. Қарсаңызшы, яғни қайтсем мен сіздің ризалығыңызды аламын дейді. Сонда айтады, Хадишаға Құдайдың кешірімі болсын деп дұға қылсаң, сені кешірем дейді. Бәрібір дұға қылдырды да артынан. Махаббат. Дәл сондай махаббат Хадишада да болды пайғамбарымызға. Мен сол үшін айтам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан биік деуге тілім бармайды, Хадиша анамызды. Бірақ андай әлеуметтік жағынан қаражаты көп, жасы үлкен, ақылы тоқтаған, сондай азаматша еді. Бірақ сондай бола тұра 25-тегі жігіттің артына жасырына білді. Оны андай қып, менсінбей, мұрынбоқ сенің барып атқаның мен көріп қойғанмын демей, сенің айтқаның бәрі дұрыс. Сен сондайсың деп соның ішінен жақсылықты көре білген адам. Менің айтпағым ол жанұяны сақтау, ол екі жақтықы да бар. Екі жақтың да жақсылығынан. Бірақ сол үшін айтатыным, неке ұғымы ол қасиетті ұғым. Соны бұзып атқан, мынау батыстан келіп атқан түрлі біздің қазаққа жат, біздің дінімізге, дәстүрімізге жат ұғымдарға жол ашпасақ екен. Баланың қадірі, оны тәрбиенің қадірін біз қатты ұмытып кеттік. Соны біліп аңыздар. Осы бір қорытынды сөзімде айтпағым, баланы бақпаңыз, тәрбиелеңіз. Құдай сізді баланы бағудан сұрамайды. Баланың тәрбиесін сұрайды. Бағу дегеніміз не? Мал баққандарыңыз бар ма? Үйде мал ұстайтындарыңыз бар ма? Городскойсыздар ма? Мал бағу дегеніміз не деп түсінесіз?
тамақ бересіз, қорасын тазалайсыз, боғын тазалап, крышасынан су өтіп жатса жамап, шөбін турап беріп, жемін салып беріп, үстіндегі жүнін қырқып, анда-санда кір болып кетсе жуындырып, малды суға тоғытады, ауырып қалса дәріге салады, уколын саласыз, үстінде кенеменен бүргесін тазалайсың. Біз баланы да сөйтіп бағамыз ғой, түсінесіз ба? Біз балаға қарау дегенді осылай түсінеміз, мал сияқты да. Ол біздің алдымызда кішкентай қошақан. Тіке мағынадағы да, бірақ. Мен еркелік сөзінде айтып жатқан жоқпын, тіке мағынада. Оның жүнін қырқамыз, ұрғаш еркегін тауып береміз, үйлендіреміз да. Қорасын түзетеміз, малын береміз. Болды ғой? Тәрбие беру керек. Тәрбие. Тәрбиенің мәні, мен көп, ол үлкен, бірақ мен бір ауыз сөз айтам. Тәрбиені сондай қып беріңіз, осы жерде жиналса, осыны ашалсаңыз көріңіз. Тәрбиені балаңызға сондай қып беріңіз, сіз көзіңіздің тірісінде өзімен өзі болып кететіндей болу керек. Сонда тыныш өле аласыз. Ата-ананың арманы сол емес па, Мен өлгенде балам ешкімге масыл болмаса. Ата-ананың арманы сол. Сіз көзіңіздің тірісінде соны істеуіңіз керек. Өзімен өзі болатын, самостоятельно дейді ғой. Өзімен өзі болатын қып өсіру керек. Ол үшін не істеу керек? Балаға жәрдем бермеу керек. Киіндірмеңіз, киінсін. Алдына тамақ қоймай, өзі жейді қарны ашса. Же демеңіз, өзі жейді. Ашашылықта тұрып атқан жоқпыз ғой. Просто тәртіп үйретіңіз. Тамақты бейуақытта жеме. Қалаған уақытында жемейсің, бізбен отырып жеу керексің. Дастарханда отырып жеу керексің. Сонда ережелер үйретіңіз. Дастарханға келіп отырады ол. Қарның аш па, аш емес, мен шаруам жоқ, отырасың. Ол біздің үйдің дәстүрі. Біздің үйдің отағасы аумен дейді, бастайды үлкен кісі. Сен де бастайсың. Бітірет, оған дейін тұрмайсың. Мысалы, ойыңды айтуды үйренсін. Ішіндегісін бәрін ашық айтсын, жасырмасын. Сіздің көзіңіздің барында өзі-өзін өмір сүрінсін, өзі жүретін болу керек, өзі кию, өзі таңдау керек. Ақ көйлек саған жарасады, көк көйлек саған жарасады, ол сіздің фантазияңыз ол. Ол не таңдайды, өзі білсін. Бірақ әдеппен да, яғни шіли бомағыр нәрселер емес, жаңа дегендей, мынау қыстың күнде мынандай кисең, қазір тоңасын, жоқ мен киемін, пожалуйста ки. Ертең дірдектеп жүгіріп келеді. Мен сен алдың ғой оны. Кимейсің ба енді? Бір-екі рет өмірден таяқ жесе үйренеді. Сіз баланың кішкентай кезінде кішкентай таяқ жеуге рұқсат беріңіз. Бала өскен кезінде үлкен таяқ жемейді сонда. Немесе үлкен таяқ жегенде жанында бола алмай қаласыз. Бірақ ол кішкентай кезінен таяқ жегесін, үлкейгенде үлкен таяққа да шыдай алатын болады. Ал егер кішкентай таяқты жегізбей өсірсең, көлеңкеде өсірсе, аквариумда өскен бала болса, сізге сөз берем, сіз кемпір болғанда да балаңды бағып отырасың. Ойбай, баламның үйінде ет жоқ екен, жаңалдегі анау бір бәле екенші, ол үлкен соқтандай азамат қой, неге ет жоқ ол үйінде? Өйткені сен сондай өсірдің оны. Ертең өлесің, ол етсіз отырады, бәрібір. Сондықтан айтатыным, бірақ тәрбиеде бірақ ереже бар. Сіз көзіңіздің тірісінде кішкентай таяқ жеуге рұқсат беріңіз. Кішкентай таяқтарды өзі жей берсін. Главный өлімнен сақтасаңыз болды ғой. Улы нәрсе жеп қоймаса, доққа түсіп кетпесе, 5 этаждан секіріп кетпесе, болды. Ана майда-майда нәрселерді істесін, без проблем. Сондықтан қателікке рұқсат беріңіз. Жүрегіңіз бүйтіп елжіреп тұрса, алдына түсіп істеп бермеңіз. Істесін. Сіз ұстазсыз. Бала шәкірт қателесуге қақысы бар. Ол қателесу керек. Ол қателеспесе өмір сүре алмайды. Сіздің барыңызда қателессін. Сіздің қамқорлығыңызбен қателессін. Сен төбесінде қарап тұрсын оны, еш нәрсе қылмайды, ол қателік. Проблем жоқ ол қателік. Басын доңқ еткізеді, ва дейді. Нормально. Жарылып қалған жоқ қой. Жарылып қалса да миы ағып кеткен жоқ. Нормально. Келесі жол ұрана басын, жоқ ұрмайды. Уже сабақ алды. Яғни осындай сабақтар, яғни балаңа араша түспе.
проблемасын өзі шешсін. Жаңағыдай алдына шығып ісін істеп берме, киімін кигізіп, басқа жоқ, өзі істесін. Сіздің барыңызда істетіп қалсаңыз, ертең мен айтты дейсіз. Балаңыз 18-20-ға келгенде сіз ешқандай қиналмай былай отырасыз, бала өзі жүреді, өзі тұрады, сіз жүрегіңіз тынышталады. Және керісінше, егер кішкентай кезінде қателікті бермедің ба, рұқсат бермей, өбектей бердің ба, өбей дедің ба, өмір бақи біліңіз, бала өскен сайын проблемасы да өседі. Ертең 20-ға толғанда балаңның алдында жүресің сосын. Барлығын ауыстырып, нәскиіңді үйттің ба, ананы бүйттің ба, мұрныңды сүрттің ба, шашыңды қайырдың ба, ананы. Ертең келін әпергеннен кейін де бағасын оны. Өйткені ол қателік сізден. Ол бала ынжық болады. Ал қыз бала мақыл ғой, бақытты тауып бір сүйрейтін бір еркекке тиіп кетсе, еркек не істейді? Негізі еркек қой үйді сүйрейтін. Бірақ еркек бейшара болып өссе, ез болып, оған кінәлі ата-анасы. Соның тағдырын быт-шытын шығарған өбек деген ата-анасы. Ата-ананың артық махаббаты балаға ол. Енді, құрметті жақсылар, жалпы екінші бір үлкен маңызды нүкте, құрметті жақсылар. Сіздер ана мектеп деп айттым. Сол үшін оны мен жалпы біздің ислам діні, қазақтың даласы туралы айтқым келген нүкте, құрметті жақсылар, үйде қазақтың тарихы туралы кітаптарға көңіл бөлсеңіздер екен. Неге айтып жатырмын? Біз сондай бір дәуірлерден өттік. Біздің тарихымызды қолдан жазып, қалай болса солай бізге быт-шытын шығарып, реттеп бергені сонша, қазақ халқы деген кім деген сұраққа қазақ даммай қалған, кітапханасы болмаған, көшіп жүре беретін мал менен мал, ешқандай мәдениеті жоқ, ешқандай білімі жоқ адам еді деп өстік. Өйткені осылай өсірді. Бірақ бұның бәрі ашық өтірік. Өйткені тарихымызды білмедік. Тарихты оқысақ екен. Көз ашылады. Сосын тарихты біреуді жек көру үшін, біреуді дұшпан тату үшін, немесе біреуден кек алу үшін оқымаңыз. Алдын ала айтып қойын. Яғни тарих оқып атқанда біздің қазақтың басынан кешкен небір ауырлықтарын жолғасыз. Оның барлығын сабақ алу үшін оқыңыз. Осындай қиыншылық болды. Енді сол қиыншылықта болмас үшін не істеу керек деген сұрақпенен оқыңыз. Неге айттым бұны? Әйел бұл мектеп. Балаңызға патриоттық өсіріңіздер. Біз аттың төбеліндей кішкентай ғана халықпыз. Мынандай орасан байлығы бар жерде. Осы бір жерімізді, елімізді бабаларымыздан аманат қып ап қалдық. Ондай болса осы жерді егесі Алланың бізге берген жерін жауабын бізде бермейміз бе? Ертең ата бабаларымыздың алдында жолығамыз қиямет күні. Бетің менен қалай қарап тұрасың? Бетіңді қалай көтеріп тұрасың? Саған осындай ұлан ғайыр жер тастағанда, тіліңді шұбарладың, дініңді ұстанбадың, еліңді үйренбедің, не болып өстің десеше, адам ғой ол, мал емес, түсінесіз ба? Малға не керек? Қорасы керек, шай тамағы керек, бүкіл пейнетінің бәрі тамағының жанында болып қалған. Қазір көп адамның тапқан ақылы мал табу, тапқан ақылы тамақ жеу. Құрметті жақсылар ау, біз негізі бар ғой, тамақ табу үшін жаралмадық қой. Дұрыс па? Тамақ үшін өмір сүрмейміз. Өмір сүру үшін тамақ жейміз. Разница бар ғой, екеуінің айырмасы бар. Тамақ ол біздің арқауымыз, жай ғана тік арқамызды тіке ас адамның арқауы дейді. Бізді арқамызды, бел омыртқамызды тіке ұстайтын, қуат беретін энергия көзі ғана. Одан басқа дым емес. Бірақ біздің халқымызда ашаршылықпенен, езгіменен, езе бергеннен біз қазір бір
генімізде сондай бір қорқақтық, дүниеден айырылып қалам ба екен, ақшам таусылып қалам екен, наным таусылып қалам екен, қорқыныш қап кеткен сияқты. Сол үшін ана бедный мышление, богатый мышление деген бар ғой. Соны оқымаңыздар деп қояды дейді. Жалпы ол жерде де айтатын нүкте бар негіз. Оны айтпағым, жаңағыдай ұстаздарға да айттым. Мысалы, ауа таусылып қалады деп сіз уайымдайсыз ба? Уайымдамайсыз ғой, дұрыс па? Тез-тез деп тартып алайыншы, қазір таусылып қалады деп бір уайымдағы кезіңіз болды ма сондай бір? Уайымдамайсыз, дұрыс па? Ауа бәр жерде бар. Ол таусыла ма? Ойыңызға келмеген ғой, түсінесіз, соншалықты ойлай алмайсыз да. Біреу айтса күлесіз. Алланың рызқы таусылып қала ма? Алланың рызқы таусылмайды. Егер сіз наным таусылып қалады деп уайымдасаң, онда Алланы танымағаның. Иманың қате. Иманыңызда қателік бар. Құдайда деген иманда қателік бар. Алла раззақ па? Рызық несібенің беруші ма? Иә. Алланың қазынасы кең ба? Кең. Есепсіз ғой? Есепсіз. Ондай болса сен неге оны есептейсің? Біздің халқымыз сол үшін айтады. Жомарттықты сыйлайтыны содан. Айтады ғой анау жырда. Не дейді? Жалғыз атын сойып беріп, жүгін үстеп қалады ертеңіне деп айтады. Таң қаласын біздің елдің тентегіне дейді. Жаңағыдегі үйіне қонақ келгенде жалғыз атын сойып беріп, ертеңіне жалғыз қолына бір таяғын ұстап қалады ертеңіне деп айтады. Мен мағынасын айтады. Оның бекер емес, ол тентектік емес, негізі ол негізі мақтаған. Біздің халқымыз сондай, келген қонағына жалғыз атын сойып беретін. Сондай жомарт, сондай дарқан едік. Ол өйткені біздің халқымыздың осындай дарқандық еді. Бірақ біздің генімізде бар. Мен неге ген деп қайта айтам? Тарихта, біздің тарихта білесіздер ма? 20-шы жылдан 40-шы жылға шейін 60% қазақ өлтірілген аштықтан. Тарихта. 20 жылдың ішінде 60% халық өлтірілген. Тарихта тұр солай. Бәрі аштықтан өлген. Аштық. Ол балаға тарқайды ғой, беріледі ғой. Қорқып қаламыз, үйде ұнымыз таусылып жатса, қабым орталап қалды, қапты толтырып қояйық деген қорқыныш бар. Біліңіз, Алла тағала құсты да жаратты. Құс өзінің ұясына қаптап ұн жимайды. Таңертең ұшып шығады, қайтып келеді, қарны тоқ болып жатады бәрібір. Сіздің де рызқыңызды Алла беріп қойған. Сіз кәсіпті игерсеңіз қолыңызға, соның өзі жетеді. Сол үшін халықта айтады, $1 миллион болмасын дейді. $1 миллион табатын нең болсын? Білімің болсын дейді. $1 миллион табатын білімің болса, біліміңді кім алып қояды басыңның ішінен? Айтыңызшы, кім алып қояды? Ешкім ала алмайды. Сен любой жерге көшіп бар, $1 миллион таба бересің. Яғни $1 миллион емес екен ғой бізге керек, бізге білім керек. Бізге ғылым керек, бізге өзімізді дамыту керек, бізге өзімізді реттеу керек. Сенде сол қасиет болса, қалғанның қолдың кірі деп айтатыны содан дүние. Сен сол табуды өзің білсең, табасын. Білесіз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның кезінде бір сахаба, пайғамбарымыз кедейге, байды байға дос қылып жатқан кезінде бір бай кісі болады. Сол бай кісіні Амр ибн Ас деген сахаба ғой негіз. Сол сахабаны басқа меккелік сахабаны мединалық бір сахабаға екеуін аға іні бауыр қылады ғой. Сөйтеді да, бауыр болғаннан кейін пайғамбар бауырластырғасын, ол ана мынау оңай емес қой. Соған қызыққаннан айтады ғой, менің 2 үйім бар, бірін ал. Менің 2 атым бар, бірін ал деп бөліп атқан кезде тоқта дейді ғой, бауырым. Құдайдың бергені несібең көбейе берсін дейді. Маған бермей ақ қой, маған базар қайықты екенін айтшы дейді ғой. Қарсаңшы. Яғни $1 миллион табатын басы бар да оның. Оған $1 миллион керек жоқ. Маған базар қайықты екен, соны айтшы дейді. Болды. Сонда дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады. Сол жігіт бір айдан кейін үстінде әтір сасып келді дейді. Бірден түсіндім дейді.
пәленше сен үйлендің ба десем, иә, осы қазір үйленіп келе жатырмын. Қызды айттырып келе жатырмын. Сосын, темір жүзік болса да тақпайсың ба қыздың қолына десем, болды, оны да табам деп кетті дейді. Сонда бір айда үйлі әйелді болып алған ғой әлгі жігіт. Өнері бар адам еш жерде қалмайды. Сол үшін айтады, тесік моншақ жерде қалмайды деп халқымыз бекер айтпайды. Жарамды ғой өйткені. Ол бәр жерге түссе жарап кете береді. А жарамсыз адам, оны қай жерге қойсаң да ол жарамсыз. Және ең соңғы нәрсем, құрметті жақсылар, дін. Дін мәселесі әсіре діншілдік деген дұрыс емес пікір. Дінге деген махаббат жақсы, дінді ұстану деген жақсы, бірақ дін біліммен болады. Дін үшін білім керек. Біріншіден, біздің асыл дінімізді дұрыс үйреніңіздер. Екіншіден, дінді қайдан аласыз, соны біліңіз. Дін интернеттен үйренілмейді. Дінді интернеттен оқымаңыз. Интернетте бәлдіру, батпақ, өтірік бар, шын, оның авторын да білмейсіз, қаяқтан көшіріп атқанын. 40 өтіріктің біреуі тұрады. Сол үшін діни кітап, діни нәрсені, оның барлығын таза судан ішіңіз. Яғни Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы таманынан белгіленген ұстаз дін туралы айтсын. Кітап аласыз ба, жаңағыдегі сараптамадан өткен кітап болсын. Сонда қателіктен, кемшіліктен сәл берірақ боласыз. Соның ішінде қате кетіп қалады. Ал ондайсыз қате қанша екенін білмеймін да. Сол үшін дін ұстанғанда байсалдылықпен ұстаныңыз. Асып та кетпеңіз, тасып та кетпеңіз. Өз орнымен болсын.